Барлықтарыңызға сәлем, сіздермен Меруерт. Бүгін біз IELTS тестіндегі оқылым, яғни reading бөлімінің туралы ақпарат айтатын боламын. Қандай стратегия қолдану керек, қалай максимальный балл алуға болатындығын айтып беремін. Reading дегеніміз айтып тұрғандай, біз ағылшын тексттарын оқып, сұрақтарға жауап беруіміз керек. Ең басында 3 текст беріледі сізге, және 60 минут беріледі. Ол дегеніміз әр текстқа 20 минуттан берілу керек. Бірақ 3 тексттің ең соңғысы өте қиындау болады. Біріншісі оңай, ортаңғысы орташа, үшіншісі қиындау болады. Сондықтан оңайына азырақ жұмсап, ортаңғысына орташа уақыт жұмсап, және соңғысына максимально уақыт қалдыру керек. Бірінші текстқа оқуыңызға 3-4 минут жіберсеңіз, жауап беруге әрқайсысына 5 минут жіберсеңіз, сонда 8-10 минуттың ішінде жауап беруге болады. Жоқ дегенде 12 минут. Содан кейінгі текстіға приблизительно 16 минуттай жұмсайсыз. Сонда сізде ана жақтан 12 минут жұмсайсыз, 20 минуттың 8 минуты қалады. 16 минут жұмсағанда ана жақтан 4 минутыңыз қалады. 8 бен 4 қосамыз 12, плюс 20 минутыңыз бар үшінші текст оқуға. Сонда сіз 32 минут жұмсауға болады үшінші текстқа. Өйткені үшінші текст қиын болады. Қиындау болады, чем басындағыларға қарағанда. 1,5 минут for each question деген, ол әрбір сұраққа, яғни жауап беруге 1,5 минут кетеді. Сіз ол жауап беру үшін, сіз ол туралы тексттан уже үзіндіні оқып, жауабын табуыңыз керек. Соның барлығына 1,5 минут кетеді. Әйтпесе бөлек уақыт берілмейді. Осы 60 минут барлығын оқып, жауап беріп, жаңағы жауап дәптеріне, қағазына жазуға кететін уақыт. Each correct answer is 1 point дейді. Ол әрбір сіздің дұрыс жауап берген жауабыңызға 1 балл қосылады. Яғни 40-ына жауап берсеңіз, 40 балл аласыз. No penalty for wrong answers. Яғни сіз егер бір сұраққа дұрыс жауап бермесеңіз, сізден кемітпейді балыңызды. Яғни сіз дұрыс жауап берсеңіз, балыңызды аласыз, дұрыс жауап бермесеңіз, ештеңе алмайсыз, және ештеңеде жоғалтпайсыз. Одан кейін, reading tips. Бұрын мен өзім тапсырған кезінде, өзім тапсырардың алдында, даже IELTS-қа дайындалған кезінде ойлайтынмын, мен reading текстін барлығын түсініп, оқып, кәдімгідей 100% түсінуім керек деп. Бірақ олай емес екен. Оның барлығына көп уақыт кетеді екен. Бұл жерде біз негізгі идея дейді ғой, негізгі идеясын түсініп алуымыз керек тексттің. Болды, қалғаны уже барлық идеяға, барлық берілген ақпаратқа сұрақ болмайды. Мысалы, сізде он жақта 10 түрлі факт берсе, оның 3-еуіне ғана сұрақ болуы мүмкін. Сондықтан барлығын оқып қажеті жоқ рейтингтің. Яғни ол үшін, ол деген уақыт үнемдейді сізге. Ең бірінші сіздің жауыңыз IELTS-та ол уақыт. Даже тіпті жақсы біліп, advanced уровеньде біліп отырған болғанның өзінде, егер сіз уақытпен дұрыс жұмыс істей алмасаңыз, онда сіздің жақсы білгеніңіздің ешқандай пайдасы болмай қалады екен. Skim over and watch for the answers дейді. Кейбір адамдардың памяти өте мықты болады, сондықтан олар бірінші сұрағына қарап алады. Сұрағына қарап алады да, содан кейін барып текстті оқиды и белгілеп кетеді, мына сұрақ, осы тексттің осы бөлігінде мына жерде сұрақ бар деген сияқты белгілеп кетеді. Менің жағдайымда мен ондай методпен қолданған жоқпын. Екінші метод бар, бірінші оқып аласыздар. Бірінші оқып, түсініп аласыздар. Ешқандай неге ойыңызды бөлмей, концентрация тек қана оқуға болады. Мағынасын түсініп алғаннан кейін барып сұрақтарды оқыған кезде бірден уже ойыңызға сарт етеді, қай жерде оқығаныңыз туралы. Екі сондай метод бар. Яғни сіз бірінші сұрақтарды оқып аласыз, сосын барып текст оқисыз. Немесе бірінші текстті оқисыз, содан кейін барып сұраққа қарайсыз. Өзіңізге ыңғайлысын тауып алсаңыз болады. Маған жақсы жұмыс жасағаны ол текстті оқып алған.
watch your time деген жаңағыдай айтып тұрғандай, қанша сіз білімді болғаныңызбен ағылшынды күшті біліп кеткеннің өзінде сіздің егер уақытылы тез шешім қабылдап білмесеңіз, онда бәрі бекерге кетіп қалады, яғни сіз жауап жазып үлгермейсіз. Сондықтан уақытқа қарап отыру керек. Жаңағы айтқанымдай, бірінші текстқа ары кетсе 12-15 минутқа дейін жарайды жұмсауға болады. Одан көп жұмсау керек жоқ, потому что бірінші текст ол оңайырақ болады. Ол примерно жаңағы интермедиат уровеньда болады. Барлық білмеймін деген сөздердің өзінде, қосқанның өзінде приблизительно интермедиат уровеньда болады. Одан кейін read instructions carefully дейді. Ол не деген сөз? Ол деген, егер бір сөз ғана жазу керек болса, сіз бір сөз ғана тауып жазуыңыз керек. Егер жаңағы бір сөз, бір сан жазу керек болатын болса, оны да жазуыңыз. Мысалы, 3 сөзден артық жазба десе, сіз 4 сөз жазып қойсаңыз, даже of или дегеннің өзі сөз болып саналып кетеді. Егер оны да жазып қойсаңыз, онда сіз автоматически қателесесіз. Егер сіздің бір әріпіңізден қате кететін болса, даже ол сізге саналмайды, 0 болып қалады. Жауабыңыз дұрыс болуы мүмкін, бірақ соңғы мысалы сөз керек болмауы мүмкін. 4 сөз жазып қойған болуы мүмкін, соның 3-еуі жауап болып, 4-шісі сіз солай болатын шығар деп жазып қойған болсаңыз, онда қателесіп кетесіз. Сондықтан инструкцияны, яғни берілген ережені дұрыстап оқып алу керек. Одан кейін don't rely on your knowledge about topic, check against the text. То есть мынандай жағдайлар болады. Сұрақ қойған кезде, сұрақта біздің миымызға сыймайтын, біздің логикамыздан тыс жатқан нәрселер айтылып тұрған болуы мүмкін. Сосын сіз ойлауыңыз мүмкін, бұл текстті оқымай қойын, ондай емес қой деп. Мысалы, құмырсқалар судың астында өмір сүреді деп айтылған бір сұрақ болуы мүмкін. Енді сіз ой текстті не істемей қойын, оқымай қойын, олар өмір сүрмейді ғой деп no деген ответ жазуға болмайды. Себебі біз білмейтін құмырсқалар бар. Мысалы, басқа бір құмырсқалардың түрі бар шығар, судың астына өмір сүруге адаптация жасалған, адаптироваться етілген. Сондай сияқты моменттері болып қалуы мүмкін. Сондықтан өзіңіздің знанияңызға, біліміңізге бұл жерде 100% сенуге болмайды. Дәл сол ақпарат я немесе жоқ деп айтылып тұру керек текстта. Содан кейін бар текст, check against the text деген текстқа байланысты тексер деген ғой. Ол может жаңағы жазушының өзінің ойы болуы мүмкін. И мына сұрақтардың ішінде айтылуы мүмкін. Жазушының ойы бойынша құмырсқалар судың астында өмір сүре алар еді деп тұруы мүмкін. Сосын сіз жаңағы өзіңіздің біліміңізбен жоқ, құмырсқалар ауа жоқ жерде өмір сүре алмайды ғой деп жоқ деп жауап беріп қойсаңыз, ал жазушы, жаңағы текстті жазушы, бұл деген сіздердің оқитындарыңыздың барлығы мақала. Мақаланы жазған ғалым, жазушы, ол өзінің жаңағыдай бір не десек болады, ондай солай өмір сүре алады ау деп жаңағы өзінің несін келтірген болса, тексттің ішінде, онда сіздің жауабыңыз қате болып қалады. Сіздің біліміңіз бұл жерде керек емес болып қалады. Одан кейін is your spelling correct дейді. Is your spelling correct? Яғни жауабын жазған кезде сөздерді қатесіз жазуға үйреніңіз. Ол үшін көптеген техникалар бар, және басқа да видеоларында құдай қаласа бөлісіп отырамын. Әрбір сөздің дұрыс жазылуын жаттап алу керек. Ағылшын тілінде өте көп сөздер бар. Жазылуы басқа, айтылуы басқа. Жазылуында көп әріпті айтқан кезде көбісі жыртылып кетеді. Сондықтан оны да қарау керек. Себебі егер бір әрпіңіз дұрыс болмай қалса, ол жауабыңыздың мағынасы дұрыс болғанмен де жазуы дұрыс болмағандықтан қабылданбай қалады. Одан кейін keep the order дейді. Keep the order дегеніміз ол егер алдағы уақыттарда көрсете жатам, текстті оқыған кезде әрбір текстті мен өзім жаңағыдай талдайтын болам, сонда түсіндіріп кетемін. Бірақ order дегеніміз, яғни сіздерге бірінші текстқа 2 пачка
сұрақ болуы мүмкін. Біріншісінде 1-ден 7-ге дейін сұрақ, одан кейін 1-ден 8-ден там 13-ге дейінгі сұрақ болуы мүмкін. Сол бірінші пачканың жауаптары өзі ретімен орналасады. Егер сіз бірінші сұрақтың жауабын бірінші абзацтан тауып алсаңыз, иә, үшінші сұрақтың жауабын үшінші абзацтан тауып тұрсаңыз, онда екінші сұрақтың жауабы көп жағдайда екеуінің ортасында болады. Сондықтан бұл 100% олай емес, бірақ көп жағдайда солай. Егер сіз 2-нің жауабын таба алмай отырған болсаңыз, 1 мен 3-тің жауабын точно нақты тауып тұрған болсаңыз, 2-ні 1 мен 3-тің жауаптарының арасынан іздеу керек. Одан кейін underline бұл яғни бізде тексті ең біріншінде оқыған кезде біз skimming жасаймыз. Skimming деген яғни кішкентай детальдарға берілмей жалпы идеяны қағып алу үшін оқылатын оқудың бір түрі. Яғни сіз әрбір сөзге мән бермейсіз, әрбір детальға мән бермейсіз. Жалпы құмырсқалар жерде өмір сүреді, осындай тамақ ішеді, осындай жылы өмір сүре бастаған, түрлі түстері мынандай болады деген сияқты жалпы ақпарат біліп алуыңыз керек болды. Одан кейін underline жасау керек. Underline деген астын сызу. Яғни underline жасаған кезде біз ненің астын сызамыз? Жер су аттарының үлкен әріптен басталатын нәрселердің барлығын бас әріппен басталатын ол жылдар болуы мүмкін, ғасырлар, сосын тырнақшаға алынған сөздер, яғни олар терминдар болады. Соларды астын сызып кету керек. Ол не үшін қажет? Ол жаңағы жауабын іздеген кезде, мысалы Делида осындай бір монумент салынған десеңіз, сіз жүгіріп 1-ден Дели деген сөзді іздеп табуыңыз керек. Ал егер сіз астын сызбаған болсаңыз, онда Дели деген сөзді табу қиын болады. Көп сөздің ішінен, оның ішінде где-то 1000 сөздей болады, оның ішінен именно Дели дегенді табу қиынға түсетін болады. Сондықтан ондай сөздерді астын сызып кету керек. Ол былайша айтқанда тірек сөздер болып табылады. Ғасырлар, жылдар, адам аттары, жер су аттары, ғасырлар, жылдар, жаңағы ерекше аттар, мысалы болады, жаңағы храмдардың аттары деген сияқты, жаңағы бір жер су аттарының, тайпалардың аттары, солар болады. Соларды сызып кету керек болады. Ол сіздің уақыт үнемдеуіңізге. Қайтадан уақыт біздің айтып тұрмын ғой, ең үлкен жауымыз болады IELTS тестінде. Сондықтан максималды түрде уақыт үнемдеуге тырысуымыз керек. Сондықтан біз астын сызып кетеміз. Бұл жаттығулардың барлығын алда мен жасап көрсетемін. Мүмкіндік туғанға қарай, яғни мысалы осы underline дегенде ол 100% жасалынады кез келген сөзбен, кез келген текстпен. Сол кезде тереңірек тоқталатын боламыз. Қазір жалпы түсіндіріп кеткім келіп тұр. Одан кейін unfamiliar vocabulary дейді, сұрақ сұрап тұр. That's okay. Ол не деген? Unfamiliar деген, яғни сізге таныс емес сөздер. Vocabulary деген сөз сіздің жаңағы өзіңіздің қолданатын сөздердің арасында жоқ сөздер. Ол сондай болады, өйткені ол біздің кәдімгі сәлем, қалың қалай деген хат жазысу емес, ол ғылыми мақалалар, шығармалар, әдеби шығармалар, сондайларды оқимыз IELTS-та. Әрбір тест сондай, ол журналдардан алынады. Сондықтан оның тілі ауыр болады. Ол жаңағы күрделі ағылшын, академиялық ағылшын дейді бұны. Сондықтан да осы IELTS-ті оқуға түсу үшін тапсырып қыздыратыны сол. Себебі ол қанша өзінің хоббиін, басқасын күшті айтып беріп тұрғанмен, академиялық сөйлей алмаса, оқу қиын болады. Сондықтан жаңағыдай қиын сөздермен жазылады. Бірақ кейбір тіпті жақсы білем деген адамдар ағылшын тілін жақсы білгенмен де кейбір сөздерін олар өздері де түсінбейді. Себебі ол бір айтсақ, бір ғылымның бір термині болуы мүмкін. Мысалы, ол терминді сіз күнде қолданбайсыз. Егер сіз ол саланың маманы болмасаңыз, сіз оны білмейсіз. Бірақ оған қарап
түңілмеу керек. Мен нелерді, сөздерді білмеймін ғой, мағынасын қалай мен қазір жауап беремін деген сияқты ондай қорқыныш тумау керек. Көбінесе бір жақсы жері ағылшындықтардың бір сөзді айтады ма, одан кейін оған түсініктеме беріп кетеді. Оған да жалпы одан кейінгі видеоларда құдай қаласа тоқталып түсіндіріп өтіп отырамын. Pay attention to the details. Pay attention to the details деген, яғни кішкентай жаңағы детальдарға көңіл аударыңыз деген ғой. Мысалы, кей жағдайда болады, бір сөз пробел қалдырып кетеді, яғни бос орын қалдырып кетеді, сіз соған сөзді жазуыңыз керек, тексттен тауып. Сосын сол жаңағы пробелдің алдында деген тұрады, артикл. Деген артикл ол не үшін қолданылады? Ол бір затқа қолданылады, бір зат есімге қолданылады. Ол яғни сонда деген сөз артикл тұрса, онда одан кейінгі тұрған сөз сізде зат есім немесе сын есімі бар зат есім. Мысалы, blue bag деген сияқты, или interesting book деген сияқты. Сондықтан деген тұрса, онда ол саналатын бір зат есім тұр деген сөз ол жерде. Яғни ол жерге сіз ешқандай да саналмайтын зат есім жазбауыңыз керек, өйткені саналмайтын зат есімдермен қолданылмайды. Егер болып тұрса, онда ол сіздің зат есіміңіз дауыссыз дыбыстан басталады деген сөз. Сондай кішкентай детальдар болады, соны қадағалау керек. Сондай детальдарға көңіл аудару керек. No blank boxes. Кейбір студенттер қорқады, мен қазір дұрыс жауап бермей қойсам, мен балымды алып қояма деп. Жоқ, сіз егер қате жауап берсеңіз, сіздің ешқандай балыңызды осыған дейін, мысалы 39 сұрақты дұрыс жауап беріп, 40-шыға дұрыс жауап бермей қалсаңыз, сізден жаңағы 39-ыңыздан біреуін алып тастамайды. Сізге тек 40 үшін балл бермейді, болды. Сондықтан no blank boxes, то есть бос орын қалдырмаңыз дейді. Егер сіз білмеген болсаңыз, қанша рет іздедіңіз, тексердіңіз, таба алмадыңыз, болады ондай жағдайлар, сол орынды бос қалдырмаңыз. Яғни әйтеуір бір жауап жазып кетіңіз. Осындай болады ау деген хотя бы жобаңызды жазып кетіңіз. Ол дұрыс болып кетуі мүмкін. Дұрыс болып кетсе, бір балл қосып аласыз өзіңізге. Cross out the wrong answers. Cross out the wrong answers деген өте күшті көмектеседі. Cross out деген сыз тастаңыз деген ғой. Wrong answers деген қате жауаптарды. Мысалы, кейде болады жаңағыдай, қайтадан құмырсқаға келейік. Құмырсқалар былай айтуы мүмкін. Сіз оқыдыңыз, құмырсқалардың бірнеше мысалы тағамдарды жейтінін білдіңіз. Сонда астына жазып қою керек. Құмырсқалар мысалы машиналарды жеп қояды, құмырсқалар жаңағы пілді жеп қояды, құмырсқалар жаңағыдай нанның қиқымын жейді, құмырсқалар фрукты жейді деген сияқты жазып қойған болуы мүмкін. Енді сіздің оқығаныңыз бойынша құмырсқалар жаңағы нанның қиқымы мен фрукты туралы айтылды, бірақ машина мен жаңағы піл туралы айтылған жоқ. Бірден сол екеуін сыз тастаңыз. Сонда сізге қалған екі жауаптан жауап табу оңайырақ болады. 4 жауаптың ішінен біреуін таңдағаннан гөрі 2 жауаптың ішінен біреуін таңдаған артығырақ қой. Сондықтан жаңағы «Кто возьмет миллион» деген бағдарлама болды ғой баяғыда. Сонда 50/50 деген нені опцияны таңдаған кезде екеуі жоқ болып кететін еді ғой. Сонда оған оңайырақ болатын еді. Сол сияқты өзіңіз үшін сыз тастауыңыз керек. Мынау самолеттан жаңағы машинаны жейтіндігі туралы ештеңе айтылған жоқ. Піл туралы ештеңе айтылған жоқ. Болды. Енді одан кейін жаңағы нанның қиқымы мен ары қарай фрукты туралы ақпаратты іздеп, дәлелін іздеп табамыз. Бұл енді мысал, әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Choose your own technique. Бұл деген жаңағы мен басында айтып кеткендей, немесе сіз бірінші текстті оқып алып, сосын барып сұрақтарға көшесіз, немесе бірінші сұрақтарды оқып аласыз да, сосын барып текстке өтесіз. Бірақ мен екі жағдайында көбінесе пайдаланып көрдім, бірақ ең жақсысы текстті бірінші оқып алған. Себебі сіз сұрақты оқып алғаннан кейін сол ойыңыз сұрақтың сөздерін іздеуде тұрады да, тексті түсінбей қалуыңыз мүмкін. Сондықтан жақсырақ
варианты ол текстті бірінші оқып шығу. Бірақ бүге шүгесіне дейін оқымаңыздар. Ол сізге тек қана уақыт жоғалтады.